Қызылорда облысы Қазалы ауданында 8 бірде ауылдың аудан орталығымен байланысы мүлдем қиындап кеткен. Ауыл тұрғындары жолдың әбден тозығы жетіп, ойшын құрға айналғанын айтады. Осы жақын арада бастаған, бастап, не істеп, кішкентай көзге бояушылық істетті, содан кейін тастап кетті. Оны тексеретін, атын зерттейтін адамдар жоқ па сонда? Бүгінде 8 ауылдың тұрғындарын әбден әбігерге салған мына жол. Дәл осы тозығы жеткен тас жол арқылы күніне 100-ден көлік аудан орталығына қатынайды. Лақал ауылының тұрғыны Дастан Шазылбеков өз көлігімен Ойшұңқырға толы жолмен күніне бірнеше рет жүріп өтеді. Айтуынша, осы есті шығарған ескі жолдың кесірінен көлігі жиі бұзылып қала береді екен. Енді машина қанша ресурсы несін қоймайды, баллондарды қанша. Біздер ол қанша ақша алып саламыз, сосын ол мынау орып тастайды. Ауыл тұрғындарының айтуынша, жақында осы жолдың жартысына жуық бөлігі ағымдық жөндеуден өтіпті. Алайда жөнделген жол жөндеу көрмеген жолмен бірдей болып тұр дейді көпшілік. Көріп отырсыздар ғой, жөнделген жол. Мынау жартысын бітірген де, мына жағына салмаған. Осы жерден былай қарай бір жері шұғыр, бір жері ой. Дәл осы 8 ауыл мен аудан орталығын байланыстыратын жолдың ұзындығы 16 шақырымды құрайды. Биыл жолдың 10 шақырымын жөндеуге 21 миллион теңге бөлінген екен. Ал шенділер жолдың құрылысы сапасыз болды дегенге келіспейтіндерін айтады. Және тозығы жеткен трассын толық жөндеу үшін қомақты қаражат керек деп отыр. Ойылып атқан асфальт қарап тұрмайды ғой. Жәйме кете береді, жаңбыр жауып жатыр, не қылады. В основном ораны біз жаңа проекті жобаға беріп жатырмыз деп айттым ғой. Ораға реконструкция керек полный. Совет үкіметінен кейін ораға ешқандай средний ремонт ештеңе жасалмаған. Сонымен қалған осындай текущий ремонтпен ұстап отырмыз. Және де әкімнің орынбасары бұл жолдың қашан толық жөнделетінін кесіп айта алмады. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.